Бүгін Астана жұртшылығы мемлекет және қоғам қайраткері Орал Мұхамеджановты ақтық сапарға шығарып салды. Тірлігінде түрлі мемлекеттік істердің басы қасында жүріп, абыройлы із қалдырған арда заматпен қоштасуға келгендерде қисап жоқ. Қаралы жиынға зиялы қауым, билік өкілдері мен Орал Байқонысұлының үзеңгілес әріптестері, шәкірттері түгел жиналды. Қаймана қазақтың қабырғасын қайыстырған қазаға Бұқара жұрты ортақтасып, марқұмның туған туыстарына көңіл айтты. Қаралы жиында алғаш сөз алған Нұрлан Нығматулин әуелі елбасының көңіл айту хатын оқып берді. Онан соң Орал Мұхамеджановтың ел үшін еткен ерен еңбегін атап өтті. Орал Мұхамеджанов қандай қызмет атқарса да, іскерлігімен, жауапкершілігімен, адамгершілік және парасаттылық қасиеттерімен танылды. Соның нәтижесінде мәжіліс жұмысын жоғары деңгейде ұйымдастырып, халқымызға, елімізге қажетті маңызды заңдар қабылдауға зор ықпал етті. Орал Байқонысұлы мәжілісті басқарды. Ел үкіметінде, президент әкімшілігінде абыройлы қызмет атқарды. Ғұмырының соңғы жылдары парламент мәжілісінің депутаты болды. Абзал азаматпен бірнеше жыл бірге қызметтес болған замандастары оның ел үшін атқарған игі істерін ілтипатпен еске алды. Ол кісіні бөлу адамның қызметіне қарай, или дәрежесіне қарай ондай болмайтын еді. Мен Байқонысұлының мен әрқашан да біз қай кезде болғанда жүрегіміз сақталады. Бейнесі жарқын, кеудесі нұрлы жанның жанары өшсе де жақсы ісі бітпейді, жарығы өшпейді. 65 жасқа қараған шағында жарық дүниемен қош айтысқан Орал Байқонысұлы да қазақ жадында қалады. Саяси тұлға Астана маңында қоғам қайраткерлері мен танымал тұлғаларға арнап ашылған жаңа зиратқа жерленді.